Өзгө де тақырыптарға ойыссақ, республика бойынша кийик акциясы басталды. Шараның мақсаты қысқа уақытта табиғатта ашылық саналатын аңды қорғау. Ел бойынша дала еркесі кийикті заңсыз аулау деректері жиі кездеседі. Мамандар осының алдын алу жолында әр түрлі заңдылық және насихат шараларын іске асырып жатыр. 90 айының бірінен бастап Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен экология министрлігі сондай-ақ ішкі істер министрлігі бірлесе отырып кейікті қорғау шарасын бастамақ. Ақбөкен акциясы саны аз, өсімі баяу, адамнан да табиғаттан да көп қауіп төнетін қоңыраңды қорғауды міндет етеді. Ақбөкен акциясының мақсаты кейіктердің санының популяциясын сақтау, браконьерлікпен күрес және кейіктерді олардың мүйіздері және басқа да дериваттарын заңсыз өндіру мен өткізу мен және сатып алу мен айналысатын браконьерлік топтардың қызметін анықтау және жолын кесу бойынша жұмысты күшейту. Акция екі кезеңде өтеді. Көктемгі кезеңі 15 сәуірден 15 мамырға дейін. Яғни төлдеу кезінде 1 желтоқсаннан 31 желтоқсанға дейін, яғни келу кезінде өткізілетін болады. Павлодар облысы бойынша Май, Баянауыл аудандары мен Ақсу, Екібастұз қалаларының аумағы бойынша киіктерді қорғау шаралары өтеді. Яғни киіктердің, тұяқты жануарлардың мекен ететін өлкелері өңір бойынша осы аймақтар. Шара барысында киіктерді төлдеу, күлеу кезеңі бойынша мониторинг жүргізіліп отырады. Ал ақбөкендерді заңсыз аулаған үшін жаза да қатаң. Ақбөкендерді заңсыз алып қойған үшін келтірген залалды өлтеу мөлшері аталығына 500 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1,5 миллион теңге аналығы немесе төлеу болатын болса 350 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 972 мың теңге айыппұл салынатын болады. Бұдан бөлек ерекше қорғау аумағында ақбөкенді заңсыз аулаған адамға жаза бұдан 3 есе қатаңдамақ. Заң бұзушылықтар үшін 3-тен 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы да қарастырылған. Айта кетейік, мамандар бүгінде Павлодар облысы аумағында 8-ден 10 мың аралығында киік мекен етеді деп отыр. Жанасыл Серікбол, Ертіс ақпарат.